Еңбек елінсе қуанамын. Журналистердің жұмысы бағалануы керек. Оңтүстік Қазақстан газетінің бас редакторы Абай Балажан осылай дейді. Күні кеше ел президентінен бақ саласындағы сыйлығын алып келді. 40 жылда журналистика қалай өзгерді? Тілшінің бәрі оппозиционер болуы керек пе? Әлде сынап мінемей мемлекеттің идеологиясын ғана таратуға тиіс пе? Бел ортасын қалай табамыз? Лаура Сарман сұрап келді. Шындық деген не өз ақымен осы? Абай Балажанның оғымындағы шындық біреу, елге адал қызмет ету. Осы жолда аянбай тер төгу ғана. Сенің еңбегіңді бағалай ма, бағаламай ма, ол тиісті орындардың шаруасы. Бағаласа рахмет, бағаламаса жаңағы мен еңбегімді бағаламады деп соған бола жаңағы трагедия жасаудың қажеті жоқ. Еңбек түбі, сен еңбекті не үшін істейсің? Біреу менің еңбегімді бағаласыншы, мені көрсінші деп істемейсің ғой. Оның журналистика саласында жүргеніне 40 жыл болды. Жарты ғасырға жуық уақыттағы еңбегінің бағаланғанына қуанады әрине. Бұл ұжымның жетістігі деп отыр. Ал журналист биліктен сыйлық алса, сынай алмай қалады деген қате ұғым. Журналистердің жаңағы қазы көріп отырсыздар, сын бар, өткір сындар бар, және орынды сындар бар оның ішінде, көпшілік орынды сындар. Ал енді құрашейін жаңағы мынау сын екен деп, ой мынау сұмдық сын айтады екен ғой мына адам деп сынды олай қып айтпайды. Ол айтуға болмай қалған кезде сол кезде айтылады сын дейтін. Шындық деген өткеннің орағын кеткеннің кетпенін тартып алу емес, жөн жосықсыз шенеуніктерді жамандау да емес. Ақиқат халықтың ішінде жүріп, мұңын жеткізу, мемлекетті насихаттау арқылы дамуына ықпал ету. Себебі инвесторлардың мемлекетке қаржы салар тұстағы басты ескеретіні баспасөзде жарияланған ақпараттар. Имидждің маңызы сонда. Керемет болған жоқ, біз керемет қылуымыз керек. Керемет қылу үшін жұмыс істеуіміз керек, топтасуымыз керек. Тағы да айтамын, ол сынамау деген сөз емес, сынау керек. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің күні Оңтүстік Қазақстан газетінің редакциясы үшін сәтті мереке болды. Президент сыйлығынан бөлек бас редактордың орынбасары Қазақстанның құрметті журналисті атанған. Ал бөлім меңгерушісі баспасөз саласының үздігі атағына ие болып отыр. Осының барлығы да ұжымның ынтымақты, бірлікті, жағы тату тәтті өмір сүріп жатқан, қызмет етіп жатқан Оңтүстік Қазақстан 100 жылдық тарихы бар біздің газетіміздің. Осы 100 жылдық газет тарихының қарсаңында соны Құда қаласы келесі жылы атап өткіземіз. Айта кету керек, Абай Балажанға президенттің бақ саласындағы сыйлығы өңірлік журналистикаға қосқан сүбелі үлесі үшін берілді. Ал белгілі журналист білікті басшының өзі бұл Түркістан облысының журналистика саласына берілген баға деп қабылдайтын жеткізді. Лаура Сарман, Нұркен Жалбиев, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.